Осы сәтте мәжілісте үкімет сағаты өтіп жатыр. Ондағы қаузалып жатқан басты мәселе ауылдық жерлердегі медицинаның жай-күйі. Бүгінде еліміздегі 650 елді мекенде емдеу мекемесі жоқ. Мыңдаған дәрігер жетіспейді. Сала министрлігінің басшысы Ажар Гинаят қордаланған мәселелерді шешу жолдары жайында не деді? Сапалы медицина қашан жалпыға бірдей қолжетімді болады? Үкімет сағатын тыңдап отырған тілшілерімізден білейік. Рухани, сіз эфирдесіз, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, қуаныш. Я ел халқының 41%, яғни 7 миллион 800 мың адам бүгінде ауылда тұрады, оның ішінде 62% ересектер. Ал шалға елді мекендердегі кейбір медицинаның бүгінін қаламен салыстыруға мүлде келмейді. Бұл жайында президент 1-ші қыркүйектегі жолдауында да айтқан еді. Еліміздегі барлық елді мекендерді медициналық мекемелермен қамтуды алдағы 2 жылда тапсырған еді. Оның ішінде 1 миллион адамды алғашқы медициналық қызмет көрсетуге қол жеткізу тиіс деген тапсырмаларында жүктеген еді. Ал алдағы жылдарға нақты жоспарланған шараларға тоқталсақ, елімізде денсаулық сақтау саласы қаржыландыру қайта қаралады. Жоғарғы медициналық жоғарғы оқу орындарындағы медициналық жоғарғы оқу орындарының жанынан клиникалық көп бейінді орталықтар ашылады. Ал резидентураға бөлінетін грант саны алдағы жылда 70%-ке дейін артады. Ал резиденттер алдағы жылдарда ауылдарда практикадан алтай тәжірибеден өтетін болады. Денсаулық сақтау министрі Ажар Гиниаттың баяндамасына да тоқталып өтейік. Алдағы уақытта 32 аудандық аурухана жанынан көп бейінді клиникалар ашылады дедік. Ал 32 аудандық аурухана заманға сай жаңғыртылады. Яғни оларда жан сақтау бөлімдері, оңалту орталықтары, инсультке қарсы орталықтары ашылады. Яғни бұның барлығы 4 миллион ауыл халқын сапалы медициналық қызметке қол жеткізуіне мүмкіндік береді. Ал бұл бағытқа 217 миллиард теңге бөлінеді. Министрдің айтуынша, алдағы уақыттарда ауылдарда қатерлі ісік, қан айналма ауруларынан болатын өлім жітім алда осы жылда 10%-ке артқан екен, оның ішінде бірінші орында тыныс алу жолдары, одан кейін асқазан ішек аурулары осы ауыл халқы арасында деңдеп тұрған екен. 400 медициналық мекеме бүгінде апатты жағдайда тұр. Ауылға баратын жас дәрігерлерге әлеуметтік қолдауды көбейту қажет. Ал салыстырмалы түрде Ресей елін салыстыра өтті. Министрдің айтуынша, ол елде бұл мөлшер 10 миллион теңге шамасында екен. Яғни біздің елде де бұл мөлшерді 2-3 есе арттыру тиіс деді. Алдағы үш жылда салаға 2 триллион 231 миллиард теңге қаржыландыру көзделіп отыр. Осындай баяндамалар әлі де жалғасуда. Депутаттар тарапынан депутаттық сауалдар жолданып жатыр. Олардың ішінде білікті консультациялық диагностикалық қызметтің жеткіліксіздігі туралы мәселелер көтерілді. Жедел жәрдем қызметінің жеткіліксіздігі, кейбір шалғай ауылдарда тіпті дәрігерлердің жоқтығы жайында депутаттық сауалдар жолданды. Елімізде санитарлық авиация саласының да кенжелеп тұрғаны жайында сауалдар жолданды. Қазір баяндамалар жалғасуда. Осындай құлаш-құлаш баяндама мәжілістегі үкімет сағатында әлі де жалғасып жатыр. Сұрақ-жауап кезеңін қазір біз құлақ түріп тыңдап отырмыз. Алдағы сағатта толықтырамыз деген ниеттеміз. Әзірге ақпарат осы. Қуаныш. Рахмет. Айта кетейік, тікелей байланыста әріптесім Рухани Асқар болды.